Дағдарыс дауылы теңселткен Испанияда тағы бір өткір мәселенің шеті қылтиды. Сарапшылардың мәліметінше қаржылық қыспақ жалғаса берсе, 2030 жылға қарай ел зейнеткерлері зейнетақыдан қағылады. Қазынада қарттарға төлейтін қаржы болмайды. Пиреней түбегіндегі ел халқының орташа өмір сүру ұзақтығы 79 жас қазір, яғни қарттар көп, туу көрсеткіші аз. Сарапшылар жастардың өмірге деген құлшынысын арттыру үшін жаңа жұмыс орындарын ашып, отандық бизнесті қолдау керек деп отыр. Өйткені қазір елде күн сайын бір мекеме жабылады. Соңғы 5 жылда Испанияда 500 кәсіпорын жұмысын тоқтатты. Бұл дағдарысқа дейін тасып өрге домалап тұрған зауыт фабрикалардың 3-тен бірі. Яғни қаржылық қыспаққа негізінен тоқма және аяқ киім өнеркәсіптері ұшырады. Бүгінде жұмыс істеп тұрған бірең-сараң зауыттың қызметіне үкімет алаңдаулы. Өткені ел нарығын бүгінде Қытайдың сапасы тауарлары жаулап жатыр. Мына таза былғарыдан тігілген испандық аяқ киімнің сапасы мықты екен, жергілікті халық білет. Бірақ біле тұра Қытайдың арзан сапасы сандал туфлилерін сатып алуға мәжбүр. Осыған ішім удай ашиды дейді Исмаил Маркелли. Бір кездері аяқ киім фабрикасында білдей тігінші болған екен. Қазір аяқ киім дүкенінде күзетші. Мен ол фабрикада 14 жыл жұмыс істедім. Осыдан 5 жыл бұрын дағдарыстан жабылды. Басқа кәсіпорындар біздің фабриканың кебін кимеші үшін халық өз отандық тауарын сатып алу керек. Бірақ испандық аяқ киімдер Қытайдыкіне қарағанда қымбат. Қарапайым халықтың қалтасы көтермейді ғой, түсінуге болады. Қарапайым халық Қытайдың тауарын тұтынып қана қоймай, көшелерде саудалап отыр. Жабайы саудадан нәпақа тапқысы келетіндерді полиция қаланың сәнін бұздыңдар деп қайта-қайта қуып таратады. Айласын асырып, жасырынып көшеде күнелтіп жүргендердің дені банкротқа ұшыраған кәсіпорындардың қызметкерлері. Жалпы қаржылық қыспақтан Испанияда құрылыс саласындағы ірі компаниялармен бірге жылжымайтын мүлік, қызмет көрсетумен айналысатын шағын және орта кәсіпорындарда жабылды. Испания тройкадан көмек аламын деп өзіндегі бардан айырылды. Несие беруші үш ұйым ел үкіметіне жұмыс орындарын қысқарт десе қысқартады. Кәсіпорынды жап десе жабады. Яғни өндіріс ошақтары үкімет тарапынан қолдау болмағандықтан банкротқа ұшырады. Премьер-министр Мариано Рахой бәрін құртты. Сайлаушыларға берген уәдесінде тұрмады. Сондықтан бізге басқа басшы керек. Билік ауыспайынша Испанияда жағдай тұрақталмайды. Халық пен оппозициялық партия ел премьер-министрінің отставкаға кетуін талап еткенмен Мариано Рахой жыл орнынан қозғалар емес. Керісінше денсаулық сақтау саласының шығынын азайтуға кірісіп кетті. Жаңа реформаға сәйкес Мадридтегі 20 мемлекеттік аурухананың 6-ы, 270 медициналық клиниканың 27-сі жақын күндері жабылады. Нәтижесінде 5500 медицина қызметкері жұмыссыздардың қатарына қосылады. Нұрсұлу Қасым, Бауыржан Өмірбек, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Мадрид.